Күйік асуындағы таш жолдың құрылысы кестеден кешіп жатыр. Жалпы Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізінің Жуалы ауданындағы бұл бөлігі жарты ғасырдан бері жөндеу көрмеген. Жыл басында республикалық бюджеттен қаржы бөлініп құрылыс жұмыстары басталды. Бірақ мердігердің техникасы мен жұмыс күші жетіспей, жол салу ісі тұралап қалды. Әріптесім Мерей Байет тыңдайықшы. Ресей, Қырғызстан мен Қытайдан шыққан жүк көліктерінің барлығы ескі күйік асуымен өтеді. Себебі жаңа жол өр басында салынғандықтан жүк көліктер үшін аса қауіпті. Ал шатқалдағы 12 шақырымдық бұл даңғыл 1970 жылдары салынған, содан бері күрделі жөндеу көрмеген. Салдарынан тас жолдың тоз-тозы шыққан. Бұл жер жол аябай жаман, машиналар көп бұзылады, ДТП да көп болады ал жерде. Сондықтан тезірек шул жолды жасап қойса, мамлекет үшін де, ел үшін де жақсы болмақ. Ескі күйік асуында былтырға дейін ағымдағы жөндеу жұмыстары жылда жасалып келді. Бірақ күре жолмен тәулігіне 35 мың көлік жүргендіктен бәз баяғы қалпына жылға жетпей түсіп отырды. Сондықтан қаз автожол мекемесі бұл жолды жаңғырту қажет деп былтыр 90-да жоба жасаған. Бірақ содан бері жылға жуықтаса да өзгерген дәнеңе жоқ. Жобаға республикалық бюджеттен 7,5 миллиард теңге бөлінетін болды, сөйтіп мердігерде анықталды. Бастапқыда тендерді ұтқан компания нысан басына жылжымалы асфальт зауытына апарып жол жөндеу жұмыстарына кіріскен. Бірақ кейін техникасы мен жұмысшылары жетіспей жол құрылысы тұралады. Салдарынан биылдыққа бөлінген 1,5 миллиард теңгенің 304 миллионы ғана игерілді. Келісім шартқа сәйкес айыппұл салынып жатыр, 36 миллионға көлемінде сотқа бердік, недобросовестный подрядчик деп. Ары қарай бұза берсе, келісім шарт бұзуға тура келеді. Тас жолды қайта жаңғырту 17 айға жоспарланған еді, бірақ бүгінде жұмыстың 5% орындалған. Сондықтан жол құрылысы тағы жарты жылға ұзаруы мүмкін. Мерей Байет, Тимур Сейлхан, 24 KZ, Жамбыл облысынан.